Қайырлы таң. Иә, қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Көңіліңіз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалай болсын. Жақсы. Иә, енді бізге консультативті кеңес деген жалпы сөздің мағынасын қарапайым тілмен түсіндіре кетсеңіз. Жалпы бұл жиынның мағынасы, ой, мақсаты қандай болды? Ну, ақылдасу ғой, ең бастысы консультативті деген ақылдасу, бір-бірімен пікір алмасу, осы аймақтағы бар мәселелерді бірлесіп, олардың шешім табу жолдарын қарастыру. Жалпы осы қарапайым сөзбен айтқанда. Ол енді бейресми кездесулерден, әдеттегі ресми мемлекеттік сапарлардан қандай бір айырмашылығы бар? Ресми сапарлар аясында екі жақты ғана келіссөздер жүргізіледі. Бұл жерде осы Орталық Азия мемлекет басшылары бірлесіп, бұны да енді бейресми деп айтуға болмайды, шын мәнісінде бұл да ресми, бірақ енді дипломатияда мемлекеттік сапар деген бар, ресми сапар деген ұғымдар бар. Бұл олардан басқа ресми екі жақты емес, көп жақты талқылау болып саналады. Қандай тақырыптарды талқылайды сонда? Біз бір нәрсені ұғынуымыз керек, біз қанша дегенмен бұл мемлекеттерді өзге мемлекеттер деп қарағанмен, бұны әдеттегі саясаттану ғылымында да жалпы басқа енді әлемдегі ең ірі акторлар бар, мысалы ақш бар, қытай бар, евроодақ бар. Бұл акторлар біздің аймақты бір тұтас аймақ ретінде қарастырады. Сондықтан біз осы елдермен бірлесе отырып, бізді мысалы көптеген мәселелер алаңдатады, осы аймақтағы тұратын халықтарды, мемлекеттерді, үкіметтерді. Су проблемасы бар, ауған проблемасы бар, жаңағы азық түлік проблемасы бар. Осы проблемаларды біз әр мемлекет бөлек-бөлек шеше алмайды, оның әл ауқаты жоқ, шамасы келмейді. Арал проблемасы бар, өздеріңіз білесіздер. Бұл проблемаларды тек бірлесіп қана шешуіміз керек, біз сондықтан осы консультативтік жаңағы кездесудің ең басты мақсаты аймақтағы барлық мемлекеттерге қауіп төндіретін проблемаларды бірлесе отырып, ақылдаса отырып шешу осы мақсаты. Енді Қырғыз Республикасының президент әкімшілігінің сыртқы саясат бөлім жетекшісі Мұратбек Азымбекиевтің сұхбатында тараптар аймақтық қауіпсіздік, тұрақты экономикалық даму бойынша ынтымақтастық, мәдени-гуманитарлық қарым-қатынасын дамуына ден қояды деп айтыпты. Енді жаңа кәдімгі құжаттарда, протоколдарда осындай сөздер жиі кесті, бірақ қарапайым халық үшін бұл нені береді деген сөз? Тұрақты экономикалық даму деген бірлесе отырып, экономикалық жаңағы жобаларды іске асыру. Қалай ойлайсыз, осы жол қандай жобалар іске қосылуы мүмкін? Қандай қол қойылуы? Мәнісінде, мысалы, пандемия болсын, соңғы жағдайлар көрсетіп отырғандай, азық түлік проблемасы ол бірінші проблемаға шығуы ықтимал. Су проблемасы ол өте өзекті проблема барлық өңірлердегі. Сондықтан осы проблемалар қарастырылатын болады деп есептеймін өзімнің ойымша. Енді осыған дейін 2018 жылдан бері мынау төртінші мәрте өткізілейін деп отырған дүние. Күн тәртібінде аймақтық қауіпсіздік мәселесі, көршілік, достық қарым-қатынасының нығайту мәселесі тағы да қамтылған. Бірақ сол төрт жылдың арасында өзіміз білетіндей Қырғызстан мен Тәжікстан, Тәжікстан мен Өзбекстан, Өзбекстан Тәжікстан арасындағы шекаралық мәселелер, жер мәселелері, анклавтардағы жаңағы қақтығыстар мәселесі тоқтамай тұр. Қалай ойлайсыз, консультатив кеңестің жалпы пайдасы бар ма? Әрине бар. Әрине бар. Қандай да бір ықпалы, қандай да бір пайдасы болды ма? Әрине бар. Біз бір нәрсені ескеруіміз керек, кейде осы проблемалардың туындауына сыртқы күштер де әсер етеді. Сондықтан осы сыртқы күштердің әсерін мейлінше олардың нейтрализациясын жасау үшін біз бірлесе отырып, ақылдаса отырып барлық проблемаларды шешу үшін. Бұл кездесулердің де мақсаты осында, біз жаңағы мемлекет басшылары шекара аймақтарында бірлесе отырып шешімнің амалдарын қарастырады. Сондықтан бұл пайдасыз деп айтуға болмайды бұл кездесулерді. Енді қалай ойлайсыз, жаңа сыртқы күштер деп айтып қалдыңыз ғой. Орталық Азия үшін сыртқы күштер, әсіресе зиян тигізетін сыртқы күштер кімдер олар? Бұл террористік ұйымдар болуы мүмкін, экстремистік топтарды болуы мүмкін, әртүрлі трансұлттық компанияларды болуы мүмкін. Сондықтан айтып отырмын ғой,
Бұл аймақ шын әнісінде Зибник, Бзижинский деген естулеріңіз бар шығар. Американың үлкен саясеткері кезінде Ақыштың ұлттық қауіпсіздік бойынша президенттің кеңесшісі болған. Ол мысалы үлкен Хэтланд деген термин ойлап тапқан. Хэтланд деген әлемнің жүрегі деген. Сол әлемнің жүрегі ретінде ол Орталық Азия аймағын қарастырады. Мысалы, шын мәнісінде бұл аймаққа өте үлкен қызығушылық бар. Себебі бір жақта Ресей бар, екінші жағында Қытай бар, мына жағында Араб әлемі бар. Сондықтан бұл осы өңірді билеген күш, ол бүкіл әлемді билейтін күш деп саналады. Енді гуманитарлық көмек жағына келсек, енді біздің еліміз пандемия кезінде Қырғызстанға гуманитарлық көмегін ұсынған. Енді алдағы уақытта осы кеңестен кейін қандай да бір гуманитарлық көмектің сипаты қандай болмақ? Біздің тарапымыздан ба? Жалпы елдер арасында. Гуманитарлық көмек ең бастысы қазіргі білім саласындағы гуманитарлық көмек өте өзекті болатын шығар. Себебі біз байқап жатырмыз, білім, мәдениет, ол барлығы бір-бірімен ұштасып жатыр. Экономикалық даму, өркендеу, өздеріңіз білесіздер, қазіргі соңғы уақытта осы білім саласына қаржыда көп деген бөлініп жатыр, гранттарда есейіп, ұлғайтып жатыр. Өзге елдердің, біздің елдегі жоғары оқу орындары да ашылып жатыр. Сондықтан білім саласы бірінші орынға шығатын сияқты. Иә, рас айтасыз, сөзіңіздің жаны бар. Өйткені түркмен басшыдағы төртінші, жоқ, қателеспесем, үшінші кездесуде, осы консулдық кездесуде ғылыми дипломатия деген термин көбінесе трендте болды. Жаңағы профессорларды өзара алмастыру, ауысым арқылы оқу, көрші университеттерге бір-біріне барып оқу деген секілді сөздер айтылды. Шынымен де пайдасы мол, өйткені Орталық Азияда дәл қазір Американың, Еуропаның мықты-мықты мендегі университеттер өздерінің филиалдарын ашып жатыр ғой. Ал енді айтыңызшы, қырғыз журналистері осы дәл осы кездесуді тарихи кездесуге балап отыр. Өйткені 21-ші ғасырда Орталық Азияны дамыту үшін достық, көршілік және ынтымақтастық қарым-қатынасты нығайту мақсатында келісім шартқа қол қойылады дейді. Енді осыған дейін бір шама келісім шартқа қол қойылды. Мына келісім шарттың бір айырмашылығы бола ма? Бұл әрине болады. Себебі қазіргі болып жатқан өзгерістер, мысалы біз өз еліміздегі өзгерістерді ғана көріп жатырмыз, бірақ шын мәнісінде қарайтын болсақ, бұл өзгерістер басқа мемлекеттерде болып жатыр. Қырғызстанда да мемлекет басшысы жаңа келді. Өзбекстандағы өзгерістер конституциялық референдум олар өткізейін деп жатыр. Түркменстанда мемлекет басшысы ауысты. Сондықтан болып жатқан өзгерістер тек қана Қазақстанды қамтып отырған жоқ, олар бүкіл аймақты қамтып жатыр. Аймақтағы барлық елдерді қамтып жатыр. Сондықтан бұған дейінгі жасалған келісім шарттар өзінің тарихи өзектілігін жоғалтып жатқан жоқ, тарихи бір өзінің рөлін атқарды. Бірге деңгейде. Енді келесі деңгейге шығу үшін бізге жаңа қадамдар жасау керек, жаңа бір келісім шарттар отырғыз. Сондықтан әрине олардың сөзінің жаны бар. Көп рахмет, шынымен де. Енді біз бұл 20-21 шілде аралығында болатын кездесуден көп үміт күтеміз. Біздің шығармашылық топ бұл мәселе назарда ұстайды. Көп рахмет, Ғалымжан мырза, сізге осы дүниенің барлығын түсіндіріп бергеніңізге.